Бәріңізге ассалаумағалейкум. Қасиетті құрбан айт ұлық мереке. Жаратқан Алла тағалаға сансыз мадақ. Ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға салауаттар мен сәлемдер болсын. Әрбір мұсылман бұл қасиетті күнді азыға күтіп, жағдайы келген адам құрбан шалып, айт мерекесімен өзгелерді құттықтап, қайырымды істер атқаруға тырысады. Ата-бабаларымыз бұл күндері ұлық мерекені құрмет тұтып, ерекше киімдерін киіп, жақын туғандарын аралап, айт қабыл болсын, айт құтты болсын деген сөздермен ізгі ниеттерін білдіріп, балаларға айттық сыйлықтар беретін болған. Бұл күндерді ұлықтап, адамдарға қуанышты көңіл күй сыйлау тақуалықтың белгісі. Алла тағала қасиетті Құранның Хаж сүресінде 32-ші аятында: кім Алланың белгілерін ұлықтаса, шындығында ол жүректің тақуалығынан деген. Құрбан сөзі жақын болу, жақындық деген мағыналарды білдіреді. Демек, Алланың ризашылығы үшін құрбандық шала отырып, мұсылман баласы жаратқан иесіне жақындап, күнәларының кешірілуіне мүмкіндік алады. Ислам дінінің басты мерекесінің шежіресі сонау ерте заманнан бастау алады. Ибрахим пайғамбар алейхиссалам көп уақыт Аллаға жалбарынып, ізгі ұрпақ тілейді. Алла тағала тілегін қабыл етіп, оны қартайған шағында Исмаил атты ұлмен қуантады. Бала ержеткен кезде Ибрахим пайғамбар түсінде өз ұлын құрбандыққа шалып жатқандығын көреді. Басында күмәнданғанымен, ол түс артынша 3 мәрте қайталанып кіреді. Бұл күн қажылық маусымының тәруия, арафа және айттың бірінші күндері еді. Пайғамбарлар түсі уахи болғандықтан, не десе де бұл бұйрықты орындауға бел байлайды. Баласына көрген түсі жайында хабар берген уақытта, ұлы да еш ойланбастан: әкетайым, өзіңізге бұйырылған істі орындаңыз деп, мынадай бірнеше тілегін айтады. Уа әкетайым, қолдар мен аяқтарымды мықтап байлаңыз, тепкіленіп ыңғайсыздық қылмайын, пышағыңыз өткір болсын, өзіңізге бұйырылған әмірді орындағанда менің жүзіме қарамаңыз, әкелік мейіріміңіз оянып, Алланың әмірін кешіктіруіңіз мүмкін, жидемді анама апарып беріңіз, оны қолына алып жұбаныш табар дейді. Бұл сөздерді естігенде Ибрахим пайғамбар көзіне жас алып, Алла тағалаға жалбарынып, өзіне бұйырылған әмірді орындауға бекемдік сұрайды. Ұлын екпетінен жатқызып, қолына өткір пышақталып, ұлының мойнына қойып тартып жібергенде пышақ өтпейді. Өйткені сол сәтте Алла тағала Жәбірейіл періштеге пышақтың жүзін аудар деп бұйрық беріп, Жәбірейіл періште өзіне тапсырылған бұйрықты әп сәтте орындаған болатын. Ибрахим болған жайды түсінбей, қолындағы пышақпен тағы қайталап тартып көреді. Бұл жолда пышақ өтпейді. Сол кезде: уа Ибрахим, расында түсіңді шындыққа шығардың. Шын мәнінде игілік істеушілерді осылай сынаймыз деген дауыс естіліп, ұлының орнына құрбандыққа үлкен бір қошқар түсіріледі. Саффат сүресі 104-ші аяты. Осылайша әкелі балалы екеуі де өздеріне берілген сынақтан еш мүдірмей өтіп, шүкірлік айтып, үйлеріне қайтады. Ендеше құрбан шалу пайғамбарлардың атасы Ибрахим пайғамбардың, оған Алланың сәлем болсын, сүннеті. Бұл дәстүр біздің үмметке де мұра болып қалған. Заид ибн Арқамнан жеткен хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан адамдар: уа Алланың елшісі, құрбандық деген не өзі деп сұрағанда, Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам оларға аталарың Ибрахим пайғамбардың сүннеті деп жауап берген болған. Содан соң, одан бізге қандай сауап бар деген сұрақ қойылады. Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам әрбір тал қылшығы үшін сауап аласыңдар дейді. Құрбан шалу уәжіп болу үшін мынадай шарт қажет. Бірінші, мұсылман болу. Құрбан айт уақытында жолаушы болмау. Үшінші, негізгі қажеттерден тыс нисап мөлшеріндегі қаржыға ие болу. Шариғатымызда нисап мөлшері дегеніміз 85 грамм алтын, яки құнына тең келетін ақша. Құрбанның уәжіп болу үшін нисап мөлшеріне жеткен малға зекеттегідей 1 жыл толуы шарт емес. Нисап мөлшерінде артық қаражаты болмаған адамға құрбан шалу міндет емес. Алайда құрбан шалуды қаласа, оның құрбандығы нәпіл құрбан үкімінде болады. Құрбандық барша мұсылман жұртшылығына ортақ мереке. Оның мынадай рухани және қоғамдық пайдалары бар. Бірінші пайдасы: құрбандық шалу арқылы пенде жаратушысына жақындайды. Құрбан жақындау мағынасын білдіреді. Бұл мереке құрбандық шалып, Алла тағаланың бұйрығын орындау арқылы Алланың рахым мейіріміне қол жеткізудің бір жолы деп түсінген абзал. Сол себепті бұл бұйрықты шынайы ықыласпен орындауды көздеу керек. Ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай деген:
Арасында менің намазым, құрбандығым, тіршілігім және өлімім бүкіл әлемнің Раббысы Алла үшін. Оның серігі жоқ. Осылай бұйырдым және мен мұсылмандардың алғашқысымын деп айтты бұйырған. Жаратушы жаппар иемізге шалынған құрбандықтың етінің де, қанының да еш қажеті жоқ. Бірақ бұл шариғи амалды орындау пенденің жаратушысына деген махаббаты. Оның бұйрықтарына бағынуы көрініс табады. Алла тағала қасиетті Құранның Хаж сүресі 37 аятында Аллаға құрбанның еттері, қандары әсте жетпейді, бірақ сендердің тақуалықтарың жетеді деп ескерткен. Міне осылайша шынайы ықылас, кемел тақуалықпен шалынған құрбандық пендені жаратушысының разылығына, мол сауапқа кенелтеді екен. Екінші пайдасы, құрбандық шалу адам нәпсісін тазартады. Дініміздің бұйрықтарын орындау пендені сауапқа кенелтумен қатар, оның жеке басының тәрбиесіне де әсері мол. Адам малдарының ішінде ең жақсысын Алланың жолында құрбандық етіп, оны мұқтаждарға тарату арқылы өзіне уәжіп болған істі орындап, бойындағы сарандық атаулыдан арылып, өзге мұсылманның қуануына себепші болады. Алла тағала қасиетті Құранның Тәубе сүресі 103 аятында олардың дүние мүлкінен малдары көбейіп береке табу үшін зекет, садақа ал, сол арқылы тазартып, күнәларынан арылып деп айтқан. Сондықтан да құрбандық етін тарату әуелі оны алушыға емес, үлестіріп берушіге пайда келеді. Енді бір қысқаша қиссаға келсек. Бірде ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның отбасы қой сойып, оның етін садақа ретінде таратады. Сол кезде Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам қойдың қанша бөлігі қалды деп сұрағанда, Айша анамыз қойдың бір қолынан басқа ештеңе қалмады деп жауап береді. Сонда ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қойдың бір қолынан басқасының бәрі бізге қалды деп айтсайшы деген сөзін арнаған. Осылайша берілген садақаның зая кетпей, керісінше өздеріне сауап болып жазылатындығын өсиет еткен. Сондықтан құрбандық шалуды ниет еткен адам Алланың жолында малдарының ішіндегі ең сүйіктісін құрбандыққа шалған дұрыс. Үшінші пайдасы, құрбандық етін садақа ету арқылы адамдар арасында сүйіспеншілік орнайды. Қасиетті Құрбан айт күні мұсылмандар таң сәріден тұрып, ең жақсы киімдерін киіп, мешітке жиналып, жамағатпен айт намазын оқиды. Намаздан кейін бір-бірін ұлық мерекемен құттықтап, құрбандық малдарын сойып, жақындары мен мұқтаж жандарға таратып, олардың көңіліне қуаныш сыйлайды. Алла тағала қасиетті Құранның Хаж сүресінде 28 аятында құрбанның еттерінен өздерің жеңдер, әрі міскіндер мен кедейлерге жегізіңдер деп айтқан. Бұдан түсінетініміз, қасиетті Құрбан айт пендені жаратушысына жақындатып, мұсылмандардың өзара бірлігіне, олардың арасына сүйіспеншіліктің орнауына ықпал ететін мереке. Қадірменді жамағат, көп адамдар Құрбан айт күні ауыз бекіту қажет пе деп сұрап жатады. Шариғат бойынша ораза ұстауға рұқсат етілмейді. Өйткені хадисте Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам адамдарға ораза және Құрбан айт күндері ораза ұстауға тыйым салады деп айтылған. Тағы бір хадисте ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ораза айт күні тамақ ішпей шықпайтын еді, және Құрбан айт күні намаз оқығанша тамақ ішпейтін еді деген айтылған. Бұл жерде Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам қасиетті Құрбан айттың алғашқы күнінің таңында сол күнгі ең алғашқы дәм ретінде құрбандық малының дәмін тату үшін айт намазға еш нәрсе жемей баратындығы айтылған. Алла тағала қасиетті Құрбан айтты мүбәрәк етіп, дұға тілектерімізді қабыл етсін. Құрбандық Алла тағаланың құлдарын тартуы. Құрбан шалу Алла тағала жолында жасалған ең қайырлы істің бірі. Алла тағаланың берген нығметіне шүкіршілік, сондай-ақ сауап алуға және Аллаға жақындауға себеп. Бәле жағалардан қорғайтын қалқан болады. Әлемнің әр түкпірінде күн сайын 100 мыңдаған мал сойылады. Алайда олардың пайдасын тек мүмкіншілігі барлар ғана көреді. Құрбан айттағы ет пен теріден кедей-кепшік деп пайдаланады. Жеке тұлға пайдасы арқылы қоғам пайдасы көзделеді. Құрбан шалу исламның адами әрі әлеуметтік үлкен қайыры. Құрбан айт мерекесі сойылатын мал санын шамадан тыс арттырмайды. Өйткені қасапшылар Құрбан айт күнде ет сата алмайтындықтан соятын мал саны азаяды. Қысқасы, құрбандық діни, ақлақи, қоғамдық түрлі хикметтер мен пайда үшін бұйырылған. Құрбан айт күні айт намазын қалай оқиды? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай дейді: кім шын көңілмен сауабын Алла тағаладан үміттеніп құрбанын шалса, құрбандығы оған тозақ отынан қалқан болады. Айт намазының әр екі рәкағатындағы 3-3-тен артық келетін тәкбірлер зәуайд тәкбірлер деп аталады. Уәжіп болған бұл тәкбірлер бірінші рәкағатта қырағаттан бұрын, екінші рәкағатта қырағаттан соң алынады.
Айт намазы былай оқылады: Алла ризашылығы үшін айт намазын оқуға ниет еттім, дайын имамға ұйыдым деп жүрекпен ниет етіледі. Аллаху әкбар деп тәкбір алған соң қол байланады. Субханакадан кейін имам дауыстап, жамағат ішінен Аллаху әкбар деп айтып, қолдар құлаққа апарылады және төмен түсіріледі. Қайтадан қолдар көтеріліп, екінші тәкбір алынады және төмен түсіріледі. Үшінші тәкбір алынғасын қол байланады. Имам естіртіп, Фатиха және бір сүре немесе кемі 3 аят оқиды. Жамағат тыңдайды. Рукух пен сәждеден кейін екінші ракатқа тұрады. Екінші ракатта имам әуелі Фатиха, сосын бір сүре немесе ең кемі 3 аят оқиды. Сосын бірінші ракаттың басында алынған тәкбірлер бұл жолы қырағаттың соңында 3 рет алынады және қол тек төмен түсіріледі. Төртінші тәкбірмен рукуға барып, намаз аяқталады. Жұма намазында намаздан бұрын құтпа оқылған секілді, айт намаздарында намаздан кейін құтпа оқылады. Құтпа тәкбірмен басталады, ал жамағат осы тәкбірге ақырын қосылып отырады. Енді құрбан шалалмағандар не істеген жөн? Құрбан шалуға материалдық жағдайы жоқ адамдар айттың бірінші күні түстен кейін 6 ракат намаз оқиды. Намазға былай ниет етеді: Уа Раббым, бейшара құлың құрбандық шала алмады. Құрбан орнына мына денемді алдыңда жерге тигізіп құрбан етемін. Мені де құрбан шалғандар қатарына қоса көр. Бірінші ракатта Фатиха, инна анзалнаху. Екінші ракатта Фатиха сүресін оқып барып, инна ақтойна. Үшінші ракатта Фатиха сүресін оқып барып, құл я айюхал кафирун. Төртінші ракатта Фатиха сүресі және де Ихлас сүресін оқиды. Бесінші ракатта Фалақ сүресі. Алтыншы ракатта Фатиха сүресі мен Нас сүресі оқылады. Сонымен Құранның 114 сүресіне дейін барады. Енді әр 2 ракаттың ортасында бір сәлем беріледі. Қасиетті құрбан айтта Алла Тағаланың бұйрығын дұрыс орындап, құрбандығымыз қабыл болу үшін құрбандыққа қатысты мына мәселелерді білуіміз қажет. Құрбан шалу уәжіп болу үшін төмендегі мына шарттар болуы қажет. Бірінші, ақыл есі бүтін болуы, балиғат жасына толған болуы, мұсылман болу, құрбан айт уақытында жолаушы болмау. Негізгі қажеттерден тыс, басында айтқанымыздай 85 грамм алтын, 2 құнына тең келетін ақшасы болу керек. Құрбан шалудың уақытына мұқият болуымыз керек. Құрбан шалудың уақыты құрбан айттың бірінші күні айт намазынан кейін басталып, айттың үшінші күні ақшам намазына аз уақыт қалғанға дейін жалғасады. Қандай да бір маңызды шариғи себепке байланысты құрбан айт намазына бара алмай, айт намазын оқымаған кісі намаз оқып болатындай уақыт өткеннен кейін құрбанның шала беруіне болады. Айт намаздан бұрын шалынған мал құрбандық болып есептелмейді. Мынадай кемшілігі бар малдар құрбандыққа жарамсыз болып саналады. Бір көз соғыр, сойылатын жерге жете алмайтын дәрежедегі көтерем болса, құлағы немесе құйрығы тумадан жоқ, немесе басым бөлігі кесілген, тістерінің көбі түсіп қалған, сауатын жерлері жұлынып қалған, бір мүйізі немесе екеуі төбенен сынған болса, демек бұл малдар құрбандыққа жарамсыз болып саналады. Құрбандық шалынудың көрінісіне келсек, құрбандық шалған ең бірінші күн құрбан шалынатын жердің таза болуына көңіл бөлінуі тиіс. Малды соятын жерге ұрмай соқпай апарып, оны құбылаға қаратып, сол жағымен жатқызылады. Құрбан шалатын адам малды қинамай, жұмсақ бауыздауға мән беруі керек. Ол үшін өткір пышақ қолдану керек. Малдың көзінше пышақты қайыру мәкрух. Ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам арасында Алла барлық істі ең көркем түрде ихсанмен істеуге бұйырған. Егер сендер өлтіруге мәжбүр болсаңдар, онда ең көркем түрде істеңдер. Егер құрбан шалатын болсаңдар, оны ең көркем түрде орындаңдар. Пышақты қайрап, малды азаптан құтқарыңдар деген. Құрбандыққа шалынатын малдың еті мен терісі, бай немесе кедей болсын, құрбан айтта шалған құрбандығының етін жеуіне болады. Құрбандыққа шалынған малдың етін 3 бөлікке бөліп тарату мұстахаб. Бір бөлігі туған туыс, көршілеріне бай болса да сыйға тартылады. Екінші бөлігі кедей және мұқтаж адамдарға. Үшінші бөлігі өзінің отбасына, бала шағасына беріледі. Бірақ шалынған малды түгелдей кедей мұқтаждарға таратуға да, түгелдей өзінің отбасына да қалдыра алады. Алла Тағала қасиетті Құранның Хаж сүресі 28 аятында құрбанның етінен өздерің жеңдер, әрі міскіндер мен кедейлерге жегізіңдер деп айтқан. Ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам шалған құрбан малының етін қалай таратқандығы турасында Ибн Аббас радиаллаху анху былай дейді:
Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам шалған құрбандығының 3/1 отбасына, 3/1 кедей көршілеріне, қалған 3/1 садақа ретінде тарататын. Құрбандыққа шалынған малдың етін, терісін, сирақтарын, басын және сүтін сату мәкрух болып саналады. Құрбан айтта мына нәрселерді орындау мұстахаб болып саналады. Айт күндері таңертең ерте тұру, месуак қолдану, ғұсыл алу, иіс су себу немесе жағу, таза, әдемі жаңа киім кию. Құрбан айтта сәресі уағынан айт намазын оқығанша оразадағыдай ештеңе ішіп жемеу, құрбандық етінен бұрын ештеңе жемеу, асты намаздан соң ішу. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам құрбанның бауырынан жейтін. Мүмкін болса намазға жүріп бару, намаздан кейін басқа жолмен қайту, көңілді болу, мол садақа беру. Такаббаллаху минна ва минкум. Алла біз бен сізден қабыл алсын деп мұсылмандарға, туған туыс, көрші және жақсы көретін адамдарға арнап дұға ету, олармен қол алысу. Құрбан айт намазына бара жатып жолда дауыстап тәкбір айту. Алла тағала құрбан айт күні шалған құрбандықтарыңызды қабыл етсін.